Сондай-ақ мемлекет басшысы республикалық олимпиадалық даярлық базасын аралап көрді. Қазір мұнда бірнеше спорт залы, атлетикалық манеж, мұз аренасы, әкімшілік ғимарат пен қонақ үй салынған. Ал бассейн, стадион, атыс алаңы мен садақ ататын орнының құрылысы аяқталып қалған. Халықаралық стандарттарға сай бұл кешенде спорттың 23 түрі бойынша олимпиадалық резерв пен ұлттық құрама командаларын даярлау жоспарланған. Инфрақұрылымда 2300 спортшыға арналған. Мұнда жаттығу ғана емес, әлемдік және республикалық жарыстарды да өткізуге болады. Спортшылармен әңгімелескен президент, Қазақстан спорт державасы болуға тиіс. Сол үшін біз маңызды спорт нысандарын салып жатырмыз деді. Бүгінгі әлемде спорттың рөлі ерекше, сондықтан әсіресе жастар міндетті түрде спортпен айналысу керек. Бұдан соң мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Сүлеймен Демирел атындағы университетке барды. Президент жоғарғы оқу орнының білім беру және ғылыми зерттеу жұмыстарымен университетті одан әрі дамыту стратегиясымен танысты. Білім ордасында 8500-нан астам студент оқиды. Оның ішінде шетел азаматтары да бар. Ал профессорлар саны 500-ге жуықтайды. Президент жас оқытушылармен, ғалымдармен, студенттермен әңгіме кезінде білім беру жүйесіне озық әдістерді енгізу маңызды екенін айтты. Анголада. Сіздің көргенде қатып көрмешті ма? Мен бір рет Луандада болдым. Луандада бол, біздің қапта. Біріккен ұлттар ұйымында жұмыс істеп жүрген кезде, сыбағамен мен Луандаға барып қайтым бір рет. Мен қазір қонырат болдым. Сіздің көргенде қатып көрмешті ма? Қазақ елі жасай берсін.